Баршаңызға сәлем. Бүгінгі видеода халықаралық әлемдегі ірі, ықпалды, тәуелсіз, бостандық үйі және шекарасыз репортерлер сияқты ұйымдардың қызметтік саласы мен Қазақстан жайлы есебіне тоқталамыз. Осы тұста қосымша айта кетсек, Қазақстан Республикасы Сыртқы істер министрлігінің ресми сайтында таба аласыз халықаралық ұйымдардың тізімін. Халықаралық ұйымдардың тізімі ұйымдар, қорлар мен бағдарламалар. Қажет деп тапсаңыз, осы жерден табуға болады. Сыртқы саясаты, баспасөз орталығы, қызметі, визалар мен консулдық мәселелер, инвестициялық комитеті. Ең төменінде байланысу үшін бірінші тоқталамыз бостандық үйі ресми сайтына. Қызмет саласы бұл ұйымның саяси және азаматтық бостандықтардың жағдайын зерттеу. Бостандық үйі баспасөз бостандығын қадағалайтын және оны бұзушыларға қарсы шығатын халықаралық құқық қорғау ұйымы. Ол баспасөз бостандығы мәселелерінен есептер жариялайды және баспасөз бостандығына қатысты мұрағаттардың материалдарын жинастырады. Орысша Freedom House, қысқартылған ағылшынша FH. Бостандық үйі Вашингтондағы штаб-пәтері бар үкіметтік емес ұйым. ақш үкіметі гранттар арқылы оның бюджетінің 66-80% жуығын қаржыландырады. Сонымен қатар үкіметтердің, ұйымдардың және жеке тұлғалардың қайырымдылықтарына қаржыландырылады. Freedom House бақылау кеңесіне іскерлік әлемнің және кәсіподақ қозғалысының танымал көшбасшылары, белгілі журналистер мен ғалымдар, сондай-ақ бұрынғы депутаттар мен мемлекет қайраткерлері кіреді. Төменге описанияға осы ұйымның ресми сайтының сілтемесін қалдырамын. Сізде кез келген адам мұнда осы ұйымның дамуы үшін, жұмыс жасау үшін, яғни қайырымдылық жасай алады. $50 бастап. Яғни жеке мәліметтеріңізді енгізіп, демократияны қолдау үшін қайырымдылық жасау. Кез келген азамат, ұйымдар, кез келген тұлғалар қайырымдылық жасай алады. Бұл ұйымда негізінен жаңалықтар, есептер. Енді мен қазір есеппенен отчет, жаңалықтарды, новостиді қарап өтеміз. Әлемдегі 2019 жылғы еркіндік, о свободе в сети, яғни интернеттің еркіндігі жайлы айтылады. Бұл есепте әлемдегі еркіндік, әлем елдеріндегі еркіндік жайлы есеп мына жерде де жазылған. О свободе прессы. Бұл жерде 2017 жылғы негізгі зерттеу. Бірақ жаңалықтар ретінде жылда жаңағы зерттеліп тұрады. О транзитных странах, о странах на распутье, о правах женщин на Ближнем Востоке и в Северной Африке. Бұл сайтты қазақшаға аударып алуға да болады, бірақ ол жерде шынымды айтсам өте түсінбедім. Енді біріншісін көре кетсек, о свободе в сети. 2019 жылы Қазақстан ең төмен 3 елдің қатарында, яғни интернетті бақылауға алған. Кризис социальных сетей. То, что когда-то было освобождающей технологией, стало каналом для наблюдения и манипулирования выборами. Яғни Қазақстан интернеті бақыланатын ең төмен 2019 жылы 3 елдің
қатарында. Қытай 4 жылдан бері ең худшего в мире нарушителя, яғни интернетті бақылап, азаматтарына көп бақылау орнатқан, интернет еркіндігі жоқ. ақш-тың өзінде де свобода в интернете сократилась дейді. Төмендеген бұлардың көрсеткіші де, яғни мемлекеттік үкіметтің бақылауы өз халықтарына күшейген. Исландия стала лучшим в мире защитником свободы интернета. Яғни ең жақсы көрсеткіш көрсеткен Исландия екен. Свобода в сети интерактивный карта. Осы картадан да білсеңіздер болады. Әлемдегі елдердің мына жерден отчет жүктеп алсаңыздар да болады екен. Самые большие достижения. Эфиопия, Ангола, Арменияда жоғары неге жетіпті олар, жаңағы демократияға. Оценка свободы интернета. Яғни интернетте бақылау жоқ, еркіндік, интернет еркіндігі. Оценка свободы интернета самое большое снижение. Яғни Судан, Қазақстан, Бразилия. Осы елдер. Яғни бұл деген сөз, сөз бостандығы болмаған елде экономикада дамымайды деген сөз. Енді жаңалықтарын көрсек. Жаңалықтары Ресей жайлы, Эфиопия, Қырым, ақш, Малави, Польша, яғни көп. Бұл ұйымның еркін елде, жалпы бұндай ұйымдар әлемдік елдерді 3 категорияға бөліп қарастырады. Еркін елдер, яғни демократия бар елдер, жоғары және орта деңгейдегі және мүлде еркін емес елдер. Частично свободный и несвободный. Бұл жерде алфавитпен берілген страны или территория, статус свободы, PR, SL, рейтинг свободы, совокупный балл. Мұнда Қазақстанда бар. Қазақстанда бар, яғни 2019 жыл бойынша 22 ғана бал алыппыз. Жапония 96 бал алған. Иорданияда бізден жоғары. Кенияда, Кирибати, Косовода бізден жоғары тұр. Бал біз 22 өте төмен. Яғни біз тұрақты түрде еркін емес елдердің қатарындамыз. Келесі ұйым шекарасыз репортерлер. Перевести. Джулиан Ассанж жайлы мына жерде петиция жарияланыпты. Яғни бұны саясатпен таныс адамдар таныйды деп ойлаймын. Жалпы регионы страны, наши действия и решения, вовлекаться, помощь журналистам. Яғни, а кто мы такие? Всемирный индекс свободы прессы. Яғни, жаңағы зерттеулерінен қосымша рейтингіде жарияланады. Бұған қазір ораламыз. Алғашқы бетімен таныссақ, шолу жасап, яғни жаңалықтар, бұларда да есептер жарияланады. Барометрлер бар екен. Яғни, осы 20 жылдың январынан бастап, осы 3 айдың ішінде 7 журналист өлтіріліпті. Және осы ұйым солардың еркіндігі,
мен күресетін ұйым. Бір помощники СМИ убиты. Бір адам журналистерге көмектесіп жүрген өлтірілген. Яғни бұл деген сөз журналистердің өмірі қауіпті деген сөз. Бұл жерде помогите защищать свободу информации каждый день. Сделать пожертвование, бұл жерде де солай. Жаңағы жеке болғаннан кейін, тәуелсіз болғаннан кейін, үкіметтен ақша алмауға бұларға былайша айтқанда заинтересованы дейді. Себебі үкіметтен ақша алса, біздің Қазақстандағы мемлекеттік каналдар сияқты еркін бола алмайды. Ол үшін еркін болу керек. Сондықтан бұлар пожертвование сұрайды. Хищники свободы прессы дейді. Сіз осы бесеуі деп ойлайсыз ба? Көрген? Давай показать еще. Тағы да көрейік кімдер бар екен. Таныс адамдарыңыз бар ма? Қарап көріңіз. Бұл жерде еуропалық елдердің ішінде тек қана Путин ғана, Россия, басқаларының барлығы қарап отырсаңыз, азиаттар мен африкалықтар. Біздің бабамызда отыр, атың шықпаса жер өрте деген сияқты. Яғни хищники свободы прессы дейді. Енді негізгі Қазақстан свободы прессыға көшсек, себебі бұл ұйымның өзінің жаңағы ұранындағыдай, яғни баспасөз қызметінсіз ешқандай да әлемде жаңағы бірде-бір күрес туралы ешқашан білмейді дейді. Еркін баспасөзсіз білмейді дейді. Мынау берілген рейтинг енді әлем бойынша 2019 жылғы бұл қалай зерттеледі? ИПС дейді. 2013 жылы жаңартылған арнайы сауалнамаға жауаптардың негізінде есептеледі екен. Бұл қалай жасалады? Оны РБТ, яғни товарищество дейді ғой, репортеры без границ. Бұл ұйым репортеры без границ орысшада, яғни ол негізі РБГ деп айтылады. Яғни репортеры без границ қысқартылып, бұлардың әр елдерде серіктестері бар, белсенділері бар, тілшілері бар. 150-ге жуық елде, әлем елдерінде 150-ге жуық адамдар бар. Сауалнама 6 бөлікке бөлінген, 87 сұрақтан тұрады. Критерийлері плюрализм, бақ тәуелсіздігі, цензура, заңнама, ашықтық, инфрақұрылым, сонымен қатар әрбір елдің жіктелуі, журналистер мен интернет белсенділерінің өлім жітімі, түрмеге қамау, оларға шабуыл жасау және тағы басқа байланысты. Айта кету керек, мысалы, оның жұмысына байланысты емес аварияға шалдыққан, мысалы, журналист шекарасы репортерлермен деректер базасына енгізілмейді. Яғни өз ажалымен қайтыс болатын журналистер әрине бұған енгізілмейді екен. Енді біз Қазақстанның орнын іздейтін болсақ, бұл жерде Қазақстан 158-ші орында. 158-ші орында. Міне, Қазақстан 158-ші орында. Узнать больше дейді. Толығырақ қарауға болады, Қазақстан жайлы жазылған есеп. Яғни қандай жағдайларға байланысты есептелінеді. Наследие цензуры. Нурсултан Назарбаев окончательно ушел с поста президента после 30 лет пребывания на этом посту, но продолжает оставаться лидером нации и контролировать будущее страны.
следите за новостями по Казахстану. Яғни 20-шы жылы бізде әлі өлтірілмепті. Пока бізде жоқ екен наша публикация. Яғни Қазақстан жайлы. Казахстанским журналистам запретили освещать протесты оппозиции. Журналиста посадили в тюрьму по обвинению в клевете на юге Казахстана. Оны білеміз, жаңағы ютубта жүретін кісі, ютубта белсенді оңтүстіктен. Яғни жесткая интернет-цензура в Казахстане. Наши действия решены. А кто мы такие, дейді? Мына жерге жазып қойыпты өздері жағынан финансы, глава США, Международный совет деп. Енді бұл жерде де сделать пожертвование жасасаңыз болады, бұлардың жұмысын дамыту үшін. Одноразовый подарок 55 евродан басталады екен. А зачем жертвовать? Осылай оқып білсеңіз болады. С предельной уверенностью. Яғни бұл жерде 100% безопасен дейді. И никакие данные кредитной карты, используемые для обработки платежа, не хранятся в ваших системах. И ваша транзакция защищена с помощью цифрования данных, SSL. Яғни осыған қайырымдылық жасасаңыз, ешқандай қауіпсіз екен. Сонымен бүгінгі видеомды аяқтаймын.